Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз круассаны пісіреміз. Ол үшін бізге қажет ұн, тұз, қант, дрожжи, 2 жұмыртқа, май, 2 қасық өсімдік майы, сүт, 1 кесе су, және дәм келтіру үшін кішкене ванилин қосамыз. Біз жылы сүт құямыз, жылы су құямыз. Одан кейін дрожжины саламыз. Қант саламыз. Шымдай тұз саламыз, міне тұз. Жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, жылы жерге қоямыз. 15 минуттай. Біз жұмыртқаның сарысын жеке бөліп аламыз. Соңыра бетіне жағамыз. Круассанның бетіне жағамыз. Жұмыртқа қосамыз. Сұйық май қосамыз, 2 ас қасық. Араластырамыз. Ұн қосамыз, араласып тұрып. Аздап ванилин қосамыз. Әбден ең қандырып, қамырымызды илейміз. Илегеннен кейін 40 минут, 30-40 минут қоямыз. Бетін жауып 40 минутқа жылы жерге қоямыз. Қамырымыз 40 минут тұрды. Енді оны бөлеміз. Бірнеше бөлікке. Төрт бөлікке бөлдік, енді дөңгелетіп дайындап қоямыз. Әр күлшенің қалыңдығы 2-3 миллиметр болу керек. Әр күлшені осылай жаямыз да, арасына май жағамыз, жұмсақ майды. Күлшелердің бәрін майлап, бірінің үстіне бірін жабыстырдық. Енді астына ұн сеуіп, тағы да жаямыз. Қамырымызды бөлеміз. Осылай бірнеше бөлшектегі бөлеміз. Духовкамызды қыздырып қоямыз. 180 градусқа. Мынау жайған күлшелеріміздің шетін кесеміз. Начинка орау үшін. Начинкаға біз вареный сгущенканы аламыз. Кімнің қолында не бар? Варенье салуға болады. Тағы немен салуға болады? Тәтті ірімшік салуға болады. Повидло салуға болады. Варенка салып ораймыз. Міне осындай круассан шықты бізде. Осылай орадық. Енді противанға тіземіз оны. Істеп болғасын круассанымызды жұмыртқаның сарысымен жағамыз бетін. Енді содан кейін духовкаға 30 минутқа қоямыз. Осындай круассанымыз осындай әдемі болды. Үгіліп тұр. Өте дәмді. Міне осындай хрустящий. Үгіліп тұр.